Ше? Ау. Маған балмұздақ алып беріңізші. Жарайды, мен саған балмұздақ алып беремін. Онда саған бір шарт қоямын. Егер мен қазір саған анекдот айтамын, егер сен күлсең, мен саған әпермеймін. Егер күлмесең, мороженое әперетін боламын. Жарай ма? Жарайды. Бір күні бір ұры болады ғой. Ол сол кезде біреудің үйіне ұрлыққа түсетін болады. Бірақ ол ұрының судорогасы болады екен. Содан ол ұры тура ұрлық жасап жатқан кезде судорогасы ұстап қалады ғой. Содан талып қалады сол жерде. Кейін үй иелері келіп, ей, мынау кім, бұл үйде не істеп жүр деп, зорға дегенде аузына қасық салып аман алып қалса, анау ұры тұра салып, ей, қаяқта жүрсіңдер, өлейін деп қалдық қой деп айтады екен. Қой. Ай, жарайды, күлдірте алмадым. Қане, жүр, мен саған мороженое әперемін. Ей, қайда? Қазір келем. Қайда? Қазір келем. А, жарайды. Қызық.